Бүгін номер 66-та 55 әскери бөлімінде өткен ашық есік күніне 70-ке жуық студент қатысты. Олар Ақтөбе жол колледжінің, Ақтөбе сервис колледжінің және Бопай ханым атындағы жоғары медицина колледжінің студенттері. Олар бүгін әскери бөлімшеге келіп, сарбаздардың бір күндік өмірімен танысты. Олардың қолданатын қару-жарақтар мен техникаларына шолу жасады. Осы міне әскери бөлім базасында бүгін отанға сүйіспеншілікті арттыру мақсатында әскери патруль осы іс-шараларды ашық есік күнін ұйымдастырудамыз. Ашық есік күніне осы бізде қалалық әкімшіліктің қолдауымен ішкі саясат басқармасының сол мектептерден сондай-ақ осы біздің көршілес тұрған мектеп оқушылары барлық жұмылдырып отыр. Іс-шараның мақсаты жас отан сүйушілерді оқушыларды патриоттық жаңағы отан сүйіспеншілікке деген мақсаттарын арттыру, патриоттық рухтарын көтеру. Сондай-ақ бүгін әскери бөлім базасында біздер қару-жарақ, техника, бөліністерді, роталардың қандай сарбаздардың тұрмыс тіршілігін, тамақтану жүйесін жаңағы барлық жаңағы күн тәртібін көрсетеміз. Шара екі күндік. Бүгін номер 66-та 55 әскери бөлімінде ашық есік күні өтсе, ертең әскери бөлімшенің курсанттары мен студенттер арасында спорттық жарыс өтеді. Сонда ер балалар арасында адал ұрпақ атты кездесу кеші ұйымдастырылады. Ақтөбе қаласы әкімдігі Ақтөбе қалалық жастар ресурсы орталығының ұйымдастыруымен 66-55 әскери бөлімінде бүгін бірінші күн ашық есік күні 7 мамыр ұландар күніне қарсы ұйымдастырылған шара. Бұл жерде екі күнге созылады. Бірінші күні ашық есік күні, екінші күні бізде курсанттар мен студенттер арасында осы 66-55 әскери бөлімінде спорттық әскери жарыс өтеді. Және одан бөлек адал ұрпақ ер балаларға арналған кездесу өткізіледі. Бұл екі күнге жасалған шара. Бұл жерде 70-ке жақын студенттер бар. Әскери бөлімнің өмірімен, тыныс тіршілігімен танысатын болады. Және бір күндік осы ашық есік күніне әдейі арнап отырмыз. Айта кету керек, жастарды патриоттыққа, отансүйгіштікке тәрбиелеу мақсатында ұйымдастырылған шараға қалалық жастар ресурстық орталығы мұрындық болып отыр. Сондай-ақ ашық есік күні 7 мамыр отан қорғаушылар күніне орайластырылған. Аида Кадыржанқызы, Жасын Жұбай, Тәулік.